Бәріңізге сәлем, сіздермен бірге мен Диана, менің арнама қош келдіңіздер. Менің арнама тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгін өте дәмді әрі ерекше булочкалар пісіреміз. Менімен бірге соңына дейін болыңыздар. Ал бастайық. Ең алдымен таза ыдысымызға жылы сүт, 1 қасықтай қант және де дрожжи қосамыз. Және де сәл араластырып, бетін 5-10 минутқа жауып қоямыз көтерілуі үшін. 5-10 минуттан кейін алып, үстіне қалған қантымызды саламыз, ерітілген сары май және де 1 қасықтай, шай қасықтай тұз саламыз және де жақсылап тұрып араластырып аламыз. Ал енді келесі бөлім ол жұмыртқаларды саламыз. Жұмыртқамызда бөлме температурасында болғаны дұрыс. Жақсылап тұрып араластырып аламыз. Ал енді електен өткізілген ұндарымызды саламыз. Және де ең алдымен венчикпен араластырып, кейін қолмен илеп, жақсылап тұрып жұмсақтай қамыр илейміз. Қамырымыз жұмсақ болу керек және де қолға жабыспайтындай осындай болып шығуы керек. Ал енді таза ыдысымызға сұйық май құйып, жан-жағына жағып, ішіне қамырымызды саламыз. Және де бетін пищевой пленкамен немесе басқа да целлофандармен жауып қойсаңыздар болады. Және де үстіне мата жауып, 1 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Біздің қамырымыз көтерілуі керек. Біздің қамырымыз көтерілгенше салмасын дайындаймыз. Ол үшін мен ірімшік және де қантты алдым. Ең алдымен вилкамен араластырып, кейін блендермен өткізіп алдым. Сонда біздің салмамыз өте жұмсақ әрі дәмді болып шығады. Міне біздің қамырымыз дайын болды. Енді бетін ашып, енді осы қамырымызды 3 бөлікке бөліп аламыз. 3 бөлікке бөлмесеңіздер де болады, бірден де жасауға болады. Мен осы 3 бөлікке бөлуді шештім. Ал енді астына сәл ұн сеуіп, қамырымызды жаямыз. Осы 4 бұрышты етіп жайып аласыздар. Қамырымызды жайып болғаннан кейін салмамызды саламыз. Салмамызды да 3 бөлікке бөлеміз және де осылай лопатканың көмегімен жайып шығамыз. Салмамызды салғаннан кейін ішіне мен фисташка жаңғақтарын қостым. Егер үйде мейіз болса, мейізбен де өте әдемі әрі дәмді болып шығады. Сондықтан мейіз қоссаңыздар болады. Немесе кез келген жаңғақтарды да қосуға болады. Немесе ешқандай жаңғақ немесе мейіз қоспай, осылай өзімен де пісіруге болады. Түрі де бәрі де әдемі болып шығады. Ал енді салмамыз салып болғаннан кейін оны жақсылап тұрып, осылай ораймыз видеода көрсетілгендей. Орап болғаннан кейін екі шетін бір-біріне жабыстырамыз. Сондықтан қамырымыз ашылып кетпес үшін осылай шетін бір-біріне жабыстыру керек. Ал енді оралған булочкаларымызды бірдей етіп тураймыз. Пышағымыз өте өткір болуы керек. Немесе жіптің көмегімен де кесуге болады. Енді булочкаларымызды пергамент қағазының үстіне салып, яғни духовканың табасына салып, бетін жауып, тағы да 15 минутқа қойып қоямыз. Булочкаларымыз сәл көтерілуі керек. Он 15 минуттан кейін үстіне сары уызымызды жағып, духовкаға 180 градустай алдын ала қыздырылған жарты сағатқа 30-35 минутқа қоямыз.
яғни сіздің духовкаңызға байланысты. Міне біздің булочкаларымыз дайын болды. Көргендеріңізде өте әдемі. Столдың, дастарханның сәнін келтіреді. Дәмі де өте нәзік, өте жұп-жұмсақ болып шықты. Міндетті түрде жасап, өз жақындарыңызды қуантыңыз. Сіздермен бірге болған мен Диана. Келесі видеоларда кездескенше.